Сәлем достар, сендермен бірге Ерасыл. Жалпы соңғы кезде елеспелешін шайтан сынды тылсым дүниелерге толы хоррор шығармалы көп бопты. Сондықтан мен бүгін сіздерге 2001 жылы жарық көрген The Others, яғни басқалар деген фильм жайлы айтатын боламын. Бұл фильм 1898 жылы жарық көрген The Turn of the Screw деген кітап желісімен түсірілген. Бұл сөзді Google көкемен аударып қалса, бұранданың бұрылысы дейді. Мағынасы зор екен. Фильмнің режиссері испаниялық Алejandro Amenábar. Испаниялықтар көріп отырса ренжімейміз. Ол көптеген керемет туындылардың жұмысын істеген талантты режиссер шығар, онысын білмедім, бірақ бүгінгі фильмі өте керемет. Өте сапалы түсірілім, қызықты сюжет, соған орай табысты да фильм. Мен енді көпке созбайын, видеоны бастайын. Ал сіз басылмас бұрымына басылатын батырмаларды басып шұқылай отырыңыз. Ал енді кеттік. Кино шал, кемпір және олардың қызы үшеулеті Грейс деген зәулім үйде екі ақ баласымен ғана тұратын келіншекке жұмысқа тұрғалы келгенімен басталады. Грейс бұларды үй қызметкерлері ретінде жұмысқа алады. Грейс екі ақ баласымен ғана өмір сүреді. Оның күйі соғысқа кетіп, сол күйі хабарсыз кеткен, бірақ соғыс әлде қашан аяқталған. Грейс үй тым үлкен және көп бөлмелі, сондықтан әрбір есіктен кіріп шыққан сайын құлыптап жүріңіздер дейді. Және соғыс кезінде немістер электр жарығын үзіп тастағандықтан, тоқсыз өмірге де үйренгенбіз деп үйдегі шағын ережелерді таныстырады. Одан өз балаларында көрсетеді. Ол байқұстары күн жарығынан аллергиясы бар екен. Күнге шықса ауырмақ түгілі өліп кетуі мүмкін екен. Ертеңінде Грейс әлгі әйелді шақырып алып бір нәрсе сұрайды. Грейс жұмысшы керек деген жарияны поштаға қойса да пошташы алмапты, яғни жария жарияланбаған. Бірақ сіздер қалай осы жерде жұмыс бар екенін тауып келдіңіздер дейді. Кемпір болса, алдыңғы қызметкерлер танысымыз деді. Олардың жұмыстан кеткенін естігенде, мүмкін осы жерде жұмыс бар шығар деп келдік дейді. Одан Грейс балаларына бір-біріне көмектеспей бөлек сабақ істеп үйрену үшін екі бөлек бөлмеге жібереді. Сөйтіп отырғанда біраздан кейін жоғарыдан баланың жылаған дауысы естіледі. Грейс жүгіріп барып баласына барса, ол жай сабағын істеп отыр екен. Онда қызым шығар жылаған деп қызына барса, қызына да адам болмаған. Грейс қызынан жылаған баланың дауысын естідің ба деп сұраса, қызы, Виктор деген бала жылады дейді. Грейс таңғала, ол Виктор дегенің кім дейді. Қызы, ол бала осы үйде ата-анасымен бірге өмір сүреді және әкесі пианист дейді. Грейс ашуланып, онда ол бала қазір қайда? Мына есіктен шығып кетті дейді. Құлыптаулы есіктен қалай шығып кетеді деп есікке қарап қалса, есігі ашық тұрады. Қызметшілерін шақырып, неге есікті құлыптамайсыңдар деп ашуланып жатса, кілтті кемпірде ғана болады. Ал ол далада жүрген. Оны Грейс өзі де көрген еді. Солай Грейстің басы қатып түсінбей қалады. Ертеңінде тағы Грейс жоғарыдан бір түрлі дыбыс естиді. Жұмысшылар далада, балалар бөлмеде. Грейс жетіп барса, адамдардың сыбырлаған дауыстары естіледі. Шошынған Грейс қызынан сұрайды. Сөйтсе қызы көзіне көрінген адамдарды сурет қылып сызып қойыпты. Грейс үйге толығымен тінту жүргізеді, және ол бір бөлмеден ескі фотоальбом тауып алады. Ол альбомда көзін жұмып тұрып суретке түскен адамдардың суреті бар екен. Оны қызметшіден сұраса, кезінде өлген адамдарды осылай суретке түсіретін болған дейді. Яғни мынаның барлығы өлген адамдар. Және үйден осы альбомнан басқа ештеңе табылмайды. Үйдегі тылсым жайттардан үрейленген Грейс діни пастор шақыру үшін кетіп қалады. Бірақ ол тұманды жолда соғысқа кеткен күйеуін кезіктіреді. Осылай аяқ асты ерекше қуаныш болады. Бірақ күйеуі соғыстағы небір сұмдық нәрселерді көріп, жүйкесіне ақау кіріп, адаммен сөйлеспек түгілі бөлмесінен шықпайтын адамға айланыпты. Күйеуі табылғандықтан Грейс алдыңғы тылсым жайттарды ұмытып, қалыпты өмір сүруге шешеді. Бірақ бір күні Грейстің көзіне бір кемпір көрінеді. Грейс оны барып жұлқылай кетсе, әлгісі қызы болып шығады. Қызы, сен алдында да өстігенсің, сен жындандың, сен мені өлтіретін шығарсың деп анасына айғайлайды. Ал ертеңінде тіптен қызығы әлгі күйеуі соғысқа қайта баруым керек дейді. Мен тек уақытша үйге келіп кету үшін ғана келгенмін дейді. Грейс таңғалып, соғыс біткелі қашан? Бұл не дегенің дейді.
Бірақ ол бәрібір кетіп қалады. Ал солай келесі күннің таңы да атқанда барлық бөлменің перделері жоқ болып кетіпті. Ал жарықтан аллергиясы бар балақайлар үшін бұл өте қауіпті. Бірақ Грейс үлгеріп оларды қараңғы жерге апарады. Грейс қызметшілерді шақырып алып перде жайлы сұраса, олар оны біз әдейі алып тастадық. Үйге жарық түскені дұрыс деп біртүрлі сөздерді айтады. Грейс тура мылтығын кезеп оларды үйден қуып шығады. Ал түнде кішкене қызы, біздің анамыз жынданды, ол бізді өлтірмей тұрғанда біз әкемізді тауып қашып кетуіміз керек дейді. Солай балақай мен қыз екеуі кетіп бара жатып, ауыл астынан 3 зиратты көреді. Ал ол 3 зираты әлгі қызметшілердікі екен. Сол кезде Грейс те олардың өлген суретін тауып алады. Балалар үйге жанұшыра жүгіріп келеді. Артынан әлгі үшеуі де келеді. Олар Грейске, енді бәрін түсінесің, тірілермен бірге өмір сүріп үйрен дейді. Солай Грейс жоғарға шықса, стол айнала отырған бір топ адамды көреді. Не боп кетті десек, біздің Грейс пен екі баласы әлі қашан көз жұмған елестер екен. Яғни үйдегі нағыз елес өздері екен. Ал оларға көрінетін елес мына үйдің шынайы тірі қожайындары. Біздің Грейс алдыңғы өмірінде псих болған. Ол күйеуі соғыстан оралмаған соң тіптен ауру асқынып, өз балаларын өзі өлтіріп тастапты, және өзіне де қол жұмсаған. Ал елес болғаннан кейін бұл өмірді шынайы өмір деп ойлап қалып, ары қарай жалғастыра өмір сүрген. Шындықты мойындау бәрінен қиын. Осылай барлық құпия ашылып, үйдің қожайындары елестен болып үйден көшіп, біздің үшеуі соларға қарап тұрғанымен кино аяқталады. Осылай біздің бүгінгі видеода аяқталды. Видеоны сан істеу керек екенін білесіздер. Ал енді келесі кездескенше сау.